Сағат қазір неше? 12 ма? 12. Мына жерде күш жинап алайын деп жұмыртқа қайнатып жатырмыз. Міне тамақтанып алайын дедім. Ал мына жерде қалай енді страшный болып қаламын, әдемі болып туайын деп боянайын деп жатырмын. Еще роддом сумкам дайын емес қой. Негізі менде срок әлі 4-5 күн бар деп жүргенмін ғой, или 10 күн даже деп. Ойбай, енді Аликошқа қарауға тәтелері келіп жатыр. Ойбай! Долго geldi. Вечеринка говорят, спокойно же. Я стою, да. Али. Моşam koşa ben canım. Ay жарығайым Ay балапаным аман бол деп Тәңірім менің Рахат ұйықтаған адамымыз ғой. Бүгін еще мен Алимен папасы бірге жатады, мен егер жеке жатамын ғой. 3-4 айдан шыға бастағанмын. Сосын қой құрсып бір Алидің қасына жатайын деген ғой. Таңғы 6-да су кете бастады ғой. Братишкасы шақырған сияқты рас. Менің бар көңілім бір сенде, сенің бар көңілің өзгеде. Менің өрт болып күйгеніме сен жазбады. Қандай день? Алла қаласа. Жоқпыз ғой сен. Иә. Ойда жоқтан. Роддом шықтысын жаңағыда жидадым ғой. Ұлым жат шаршағандай деймін. Ағам қайда деп жүрмін. Сенің жүзіңнен жаным көзімді алмаймын. Мен саған лайықтымын ба деп ойлаймын. Көркіңде тоймаймын сені. Мен осы жаққа тастадым. Міне, осы анау родзал. Мен сразу ана жататын жерде елестетіп келгенмін ғой, сөйтсем мынандай нәрсе тұр процедурный шошып кеткенсің ғой деп. Толғату кезіндегі ананы жайғастыру тәсілі. Керек заттарым шығарып қойдым, керек еместерді шкафқа салып жатырмын. Жерде даже ванна бар. КТ-ге өтіп болдым. Жаңа мына постель ұнамап еді. Тағы да су кетіп, басқасын қойып беретін болдым. Не тамағымды әкеп берді. Кішкене әлденіп алайын, толғақ басталғанша. Әзірге су кен. Қазір катетрға жатамын, баланың жүрегін тексереді. Вот так, шарики, су. Мен құрмамды жеп алғам жаңа. Енді қанымды алмақшы тағы да. Группа крови тексереді екен бәрібір. Аллас болсын, күш берсін. Демалып алайын, сосын басталсын толғаққа. Ерекең маған тамақ әкеп тастады. Ішіп алайын, өйткені таңғы 6-ға дейін толғақ басталу керек, 24 сағат су кетіп жатыр. Болмаса одан кейін вызывающийлар салады дейді. Соған кеп қалар тамақ ішіп алайын деп жатырмын. Одан кейін недайды болып кетеді. Рахмет. Баршаңызға қайырлы таң. Ауа райы жаңа ғана тып-тынық сияқты еді. Ал дәл қазір менің организмім сияқты алай-дүлей болып жатыр ғой. Чулки деген бәлені беременность бойы варикозға қарсы киген едім. Ол кездің өзінде де кию қиын болатын, енді қалай кисем болады деп бетіне ары қарап, бері қарап отырмын. Ал бізде әбетке дейінгі перекос осындай кисель. Айтпақшы, бағанағы чулкиді киейін деп жатсам, дәрігерім келіп, ойбай, өз-өзіңді қинама, көмектеседі деп медсестра қыздар жіберіп киіндіріп тастады. Алла разы болсын.